Армысыздар, ертегі сүйіп тыңдар біздің көрермендеріміз. Дорба толы ертегі айдарында кезекті ертегіміз. Ертегіміздің атауы «Қоян мен түлкі» деп аталады. Қоян мен түлкі көрші тұрыпты. Түлкінің үйі мұздан, ал қоянның үйі ағаштан жасалыпты. Қыс бітіп, көңілді көктем келді. Қоянның үйі орнында қалды, ал түлкінің үйі еріп, ағып кетті. Енді түлкі қайда барады? Қоян көршісін үйіне шақырды. Ал түлкі болса, қатыгез болып шықты. Қоянды үйінен қуып шығып, өзі оның үйінде тұра бастады. Қоян түлкіге шамасы жетпей, жыларман болып кетіп қалды. Жолда келе жатса, алдынан ит шығады. Не болды, қоянжан, неге жылап келесің? Түлкіні үйіме тұрғызған едім, ол мені өз үйімнен қуып жіберді. Қайғырма, қоян, мен саған көмектесемін. Ит үйге келіп: «Аф, аф, аф, түлкі, жоғал бұл арадан!» – деп үре бастады. Пеш үстінен түскен түлкі: «Пештен секіріп түсіп, түтетелерін шығарамын, кетіңдер бұл арадан!» Ит қорыққаннан қашып кетті. Қоян жылаған күйі келе жатса, алдынан: «Қайлы көз, неге қайғырып келесің?» – деп аю шықты. Мен қайғырмай, кім қайғырады? Түлкіні үйге кіргізбедім, ол мені өз үйімнен қуып шықты, енді үйсіз қалдым. Жарайды, қоян, мен саған көмектесемін. Олар үйге келді. Аю гүрілдеп: «Түлкі, шық үйден!» – деді. Пеш үстінен түсіп келген түлкі: «Пештен секіріп түсіп, түтетелерін шығарамын, кетіңдер бұл арадан!» – деді. Аю қорыққаннан орманға қашып кетті. Қоян жылап ары қарай келе жатты. Қоянға жолда иығында шалғысы бар әтеш кездеседі. Кукареку, кукареку, қоян, сен неге жыладың? Әтешжан, түлкінің әсерінен үйсіз қалдым. Маған көмектесуге ешкімнің шамасы келмейді. Түлкіге тыйым салуға шамамыз келеді. Үйге кеттік екеуміз. Әтеш екеуі үйге келеді. Әтеш бар дауыспен: «Кукареку, кукареку, түлкі, шық үйден!» Ал пеш үстінен секіріп түскен түлкі: «Пештен түсемін де, түтетелерін шығарамын», – деді. Әтеш одан қорықпады. Қайтадан түлкіге: «Кукареку, кукареку, иығымда шалғыным бар, түлкіні мен қазір шабамын!» Түлкі құйрығын қысып, қорқып кетті. Пештен тек секіріп түсіп, мүләйімсіп: «Міне, міне, тонымды киіп жатырмын, заттарымды жинап жатырмын», – деді. Әтеш қайтадан: «Кукареку, кукареку, иығымда шалғын бар, түлкіні шабатын ойым бар, түлкі, кет, жоғал көзіңді!» Түлкі үйден қашып, орманға қашып кетті. Кукареку, енді қайтып келуші болма! Қоян мен әтеш бірге тұра бастады, түлкіні де ұмытып кетті. Осымен ертегіміз бітті, ал кім тыңдады, сол жарады.